Саяси шолуымызды жалғастырамыз. Армысыздар көпшілік, сіздерге Америка-Қытай қатынасы, коронавирус, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы және өзіміздің қазақ халқының тағдыры туралы әлемдік ақпараттардан үзіп жұлып сіздерге ақпарат жеткізбекшіміз. Өздеріңізге мәлім, біздің телеканалымыз жоқ, радиомыз жоқ, газетіміз жоқ. Ал қазақ халқына ең керекті деген осы ақпараттарды біз шетелдік ақпараттар көздерінен аударып сіздерге қысқашалап жеткіземіз. Сондықтан сіздер біздің нағыз ата жұрт еріктілерінің YouTube, Facebook, Twitter, Instagram каналдарына, аккаунттарына тіркеліңіздер. Өзіміздің латын жазуымен ата жұрт деп жазсаңыз бірден шыға келеді. Толық аты жөні ағылшынша ата жұрт Қазақ Human Rights. Қазақша айтқанда ата жұрт, қазақ, адамдық құқық деген сөз. Ал латынша өзіміздің соңғы үлгідегі латыншамызбенен ата жұрт деп жазсаңыздар бірден белгілі. Бұл жердегі жы қос таңбалы жы емес, сыңар таңбалы, жалғыз таңбалы жы. Ал енді сіздерге айтатыным, осы Қытай коронавирусы және Америка қатынасы туралы қысқаша ғана айтайық. Бұл ақпаратымызды сіздерге қысқаша айту себебіміз, бұдан кейін сол әлеуметтік желіде қолайлы болсын деп, бұдан кейін қысқа нұсқа қайыруға тырысамыз. Біріншісі, Қытай басшысы Си Цзиньпин, қытайша айтқанда Си Цзиньпин сасқалақтады. Себебі бүкіл Қытай халқы бұл күнде ашық ашуға міне бастады. Тіпті Қытайдың үлкенді кішілі қалаларында ашық ереуіл болып жатыр. Тіпті бүгіннің өзінде Қытайдағы Гонконгтың қасында тиіп тұрған осы небәрі жарты сағаттық метромен бірдемде жетіп баратын Шэньчжэнь дейтін қалада, яғни Қазақстанның біраз саудагерлер білетін Гуанчжоу қаласының қасындағы Шэньчжэнь қаласында ереуіл болды. Адамдар аузына маска тағып алған, полиция үркітіп қорқытып отыр, соған қарамастан ереуіл болды. Ал бұдан бұрын Пекиннен арнайы барған әйел басшы Ухан қаласына барғанда, Уханның микрорайондарында халықтар кәдімгі дыбыс сорайтқыштармен айқайлады. Себебі әркімнің үйінде компьютер, жаңағы колонкалар, дыбыс сорайтқыштар болса керек. Бұның барлығы өтірік. Біз өте удан қымбат тамақ сатып алып жатырмыз, есіктеріміз құлыптаулы деген сияқты әңгімелерді айтты. Ал Қытай ақпараты бұны барынша жасырып жатты. Тіпті Пекинде CCTV орталық телеканалы халықтың кейбір нақтылы арыздарын дұрыс қабылдап, тексеруге бұйырды деген сияқты жылы жауап қоя салған. Енді тағы бір жағымды жаңалықты айтайық. Трамп Қытай билігін сынады. Бұдан бұрын жаңа коронавирустың тарауына байланысты Қытайдың жасаған батыл қадамдарына жаңағы дұрыс түсінікпен қараймыз деген Трамптың сөздері соңғы кезде өзгере бастады. Қытайдың жаңағы сыртқы көрінісі жекеменшік, шын мәнінде Қытайдың ұлттық қауіпсіздік комитетіне, Қытай компартиясына тіке бағынатын компаниялары Американың кәсіпорындарын сатып ала бастаған болатын. Трамп бұған қазір заңмен тосқауыл қойып тастады. Яғни, білесіздер, бұдан бұрын тіпті Қытайдың жекеменшік компаниялары, жеке бизнесмендері тіпті жаңағы ұлттық қауіпсіздік комитетіне, Қытай компартиясына бағынатын компаниялары сыртқы формасы кәдімгі шетелдегі жеке бай бизнесмендер сияқты тұрпатта болып, батыс елдеріне барып, олардың ірі компанияларын тіпті медияларын сатып алған. Әсіресе Американың медияларын Қытайлар көптеп сатып алып, Трамптың өзіне қауіп төндірген болатын. Тіпті Трамптыға импичмент қаупін, яғни тақты босату қаупін де туғызған болатын. Енді соның бәріне біртіндеп жаңағы шек қойылып келе жатыр. Ал сасқалақтаған Си Цзиньпин 2020 жылы Қытайды кедейлікті жою жылы, бұл өте қатаң соғыс, ұлттық соғыс деп жариялап, аяқ астынан Қытайдағы кедейшілдікті жою науқанын көтере бастады. Си Цзиньпин өзін маузудың деп сезінетіндігін біз баяғыдан айтқанбыз. Яғни Си Цзиньпин өзінің жаңағы еліктейтін ойындағы, санасындағы өзінің жаңағы бүкіл идеал адамы деп маузудыңды ойласа керек. Ол енді тағы да Қытайдағы кедейлікті жоямыз деп Қытайдағы орта тап, тіпті төмен тап халықтың қолдауына ие болғысы келіп отыр. Анығында бұны шетел ақпараттары бірден айтып отыр. Коронавирусқа байланысты тұтас Қытайдағы соңғы кездегі экономикалық өсім нөл болды. Юан қатты құнсызданып жатыр. Байлар ақшасын дереу долларға айырбастап шетелге қашуға тырысып жатыр. Мемлекет
орталық ұлттық банк Қытайдың юанын мәжбүрлі түрде әзер ұстап отыр. Ал осындай жағдайда Си Цзиньпин халықтың назарын басқаға аудару үшін аяқ астынан тағы да сол кедейшілдерді, яғни кедейлерді қолдау саясатын шығара қалды. Бұл енді сасқан үйрек артымен жүзеді деген қазақша мақалдың нағы өзі. Сөйтті, бұның бірісі коронавирус тақырыбын басқаға аудару, екіншісі кедей қауымның қолдауына ие болу деп қана түсінеміз. Ары қарай тағы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осы жаз маусымы келгенде коронавирустың тарауы тоқтайды деген қауесетті терістеді. Коронавирус жазда да қыста да тарай береді. Ол температураға қатыссыз. Енді көптеген дүниежүзілік зерттеушілер бұны қолдан жасалған деп отыр. Ендіше оның жаңа температурамен қатысы, яғни жаз келсе, күн ыссыса коронавирус тоқтайды деген бекер сөз. Ал Пекин барған сайын халықтың наразылығына қалып жатыр. Ал Біріккен Ұлттар ұйымы Қытайды коронавирусқа қарсы тұруда адамдық құқықты таптамауды қатаң қадағалауды тапсырып отыр. Ал Помпео болса, коронавирус деп атамай, осы соңғы жиналыстарда Ухан вирусы деп атады. Помпеодың білесіздер, Майк Помпео, осы өткенде ғана біздің Қазақстанға келіп кеткен, нағыз ата жұрт еріктілері дайындаған отбасы екіге бөлінген Қарақат Әбдеш, Жеңіс Сарқан, жаңағы Бикамал, Кәкен осы азаматтарменен жолығып жүздесіп қайтты. Ақиқат Қалиолла, бұлардың барлығының жаңағы отбасылары Қытайда қамалып отыр. Жеңіс Арқанның әйелімен ұлы қамалып отыр, өзі бір ұлымен Қазақстанда. Ақиқат Қалиолланың әкесі, екі ағасы қамалып отыр, шешесі қамалып отыр. Міне, әкесін тіпті түрмеде қорлаған. Ал енді кімнің Қарақат Әбдештің күйеуін соттап жіберді, қайнатасын соттап жіберді, екі қайнысын соттап жіберді, бір үйден төрт еркек. Жаңа Бикамал Кәкеннің күйеуі әлі қамауда отыр. Өзі мұнда құртта екі қызымен Қазақстанда аш жалаңаш күйсіз үйсіз жүр. Осының бәрімен кезіккен сол Помпео қазір міне осы жағдайларға байланысты Қазақстанға келе сағанда біздің лауазымды тұлғалардан бұрын осы Қытайда қорлық көрген отбасы екіге айырылып Қытай компартиясы қазақтарды қорлап отырған солардың Қазақстандағы отбасы мүшелерімен бірінші кезіккен білесіз. Сол Помпео енді қазір мына осы бүкіл әлем коронавирус деп атап жатқан ауруды Ухан вирусы деп атады. Сөйтіп еді мына Қытай коммунистері тышқақтап Помпеоны сынның астынан ала жөнелді. Ал енді Ухан вирусы десе не болды? Ал біз Қытай вирусы десек не болды? Компартия вирусы деп атайық ал енді. Маған десең асыл бөле қал. Сол енді Помпеосында да Ухан вирусында жаңағы ақпараттар жеткіліксіз. Бұл жердегі статистика дұрыс емес деді. Біз де оған 100% келісеміз. Қытай компартиясы ежелдің ежелінен компартия атаулы статистика жасырумен әлемге әйгілі. Ал енді Американың сенаторы дүниежүзілік банкті жаңағы Қытайға кредит бермеуге шақырды. Неге? Қытай құлау алдында. Қытай банкрот болудың алдында. Қытайдың ақшасы сабан ақша болудың алдында. Осы алдыңғы жылы бір лекциямызда сөйлегеніміз, бір заман келеді, сіздің жаңа Қытайда ақшам деп 1 миллион, 2 миллион тыққан ақшаңыз, есептеңіз, 170 мың доллар, 1 миллион долларыңыз, 1 миллион юаныңыз. Сонда жаңа 170 мың долларың, 200 мың долларың, тіпті 340 мың долларың енді 2 миллион юан дейді. Соның барлығы сенің көк түйін болады, сенің байлығың менің шайлығым дейтін заман болады. 100 мың юанға, 17 мың долларға жаңағы бір тілім нан сатып алатын сұмдық заманға душ келесіңдер деп біз соның барлығын айтып қойғанбыз, тура келесіңдер деп. Ал енді сол келе жатыр міне. Қытайда юаньның құнсыздану процесі өте жоғары. Бір күні Қытай компартиясы қылдан тайған кезде ол ақша бейне Совет одағының рублі сабан ақшаға айланған сияқты сұмдық құнсыз ақша болады. Әй балапан, тыныш отыра ғой, мен сөйлеп алайын. Жарай ма? Иә. Ал енді тағы бір ақпаратты айта кетейік. Енді Фуцзянның Чуанчжоу қаласында дейді, адамдарды жаңағы құрсаулаған қонақ үй құлады дейді. Ал тағы басқа ақпараттарды айта кетейік. Қытайда қысқасылы Қытай билігі өзінің ең соңғы ажал алдындағы жанталасына кірісті. Ажал алдындағы жанталас. Коронавирус мәселесі Қытайда соңғы кезде ойбай жақсы болды, бәрі дұрыс болып келе жатыр дегенмен, бұл енді Майк Помпеоды бір елдің енді екінші басшысы ғой, ол да жайдан жай айтпайды. Майк Помпеоның өзі айтып отыр,
Бұл коронавирус мәселесінде статистика, яғни санақ дұрыс емес деп отыр. Қытай билігі не істесе де жасырып отырғаны айқын. Ал енді Қытай мен Америка ортасындағы бұл ақпараттың тағы бір нәрсесін айтайық. Жуырда Америка осы Қытайдағы 5 үлкен ақпарат агенттігін, яғни компартияға тіке жауапты 5 үлкен ақпарат агенттігін компартияға қарасты. Америкада жаңағы Foreign Commission, яғни шетелдік комиссия деп статус берді. Яғни бұлар ақпарат құралдары емес. Оның біріншісінде жаңағы Xinhua агенттігі бар. Xinhua агенттігі біздің Қазақстанда да кәдімгі ақпарат министрлігіне тіркелетін ақпарат агенттігі ретінде қаралады. Бірақ Америка оларды кәдімгі дипломатиялық статусы бар ұйым ретінде қайта тіркеуден өткізді. Сөйтіп 50-де 60 адамның штатын қысқартып тастады. Сөйтіп Америкада құжынаған Қытай тілшілеріне тосқауыл қойды. Білесіздер, олардың барлығы жаңағы ерікті тілші, еріксіз тыңшы болып жүрген адамдар. Біз баяғыда да айтатын, біз мың бір сапарымызда Қытайдың тілшісі мен тыңшысын ерікті тілші, еріксіз тыңшы деп. Сол біздің Xinhua агенттігінде Қазақстанда жаңа Foreign Commission, яғни шетелдік комиссия немесе дипломатиялық статусы бар деп белгілеу керек. Балам, кеспе. Ондағы мақсат не? Ондағы мақсат. Ол тілші, кәдімгі оның сөйлеу еркіндігі көбірек болады, сұрау еркіндігі көбірек болады. Адамдармен ол тілшімін деп, үстіменде, астыменде, жоғары лауазымды, орта лауазымды, басатын баспайтын жердің бәріне барып айтпайтын, сұрайтын жердің бәріне сұрай алады. Тілші біраз еркінде болады. Ал оған дипломатиялық статус бергенде, оның жаңағы айтқан сөзі міндетті түрде мемлекеттің билеуші табына өкілдік етеді, және ол абайлап аяғын аңдып басатын болады. Кейбір нәрселерге ол кірісе алмайды, кейбір адамдармен кезіге алмайды, лауазымды тұлғаларға пара бере алмайды. Қысқасы, жаңағы Қытай өңкей шетелге сұлу қыздарын тілші қып жібереді, әшей майысқан, жаңағы нәпсіңді бірден оятатын. Сөйтіп олар былайша айтқанда анық тілші деп қойғанмен, шын мәнінде олар төсек өнеріменен шетелдің ақпаратын ұрдайтындығын бәріміз білеміз. Ежелден ежелден. Қытайдың жаңағы қисық қас қыздарына алданған біздің бірінші бабаларымыз болатын. Үйсіндер жаңағы ғұндар болатын. Соның кесірінен үйсіндер мен ғұндар соғысып, ең соңында жаңа Қытайға жем болып отқан отырысымыз мынау. Сондықтан біз мына Американың жаңа Қытайдың 5 үлкен ақпарат агенттігін, оны Foreign Commission деп, яғни шетелдік комиссия деп, олардың тілшілерінің жаңағы, бұл сендер тілші емессіңдер, сендер былайша айтқанда дипломатсыңдар, мемлекет үшін жұмыс істейсіңдер. Тілші деген жеке меншік ақпарат медиасына да, мысалы жеке меншік біреудің ақпарат орталығы, веб-сайты, газеті, телеканал болса, оған да жұмыс істей береді тілші деген. Бірақ сендер тап-таза мемлекет үшін жұмыс істейсіңдер, сондықтан сендердің статустарың бөлек болады деп Америка олардың жаңағы статусын ауыстырды. Міне бұл былайша айтқанда Америка соңғы кезде қатты ес жиып келе жатыр. Қытайдың бүкіл дүниеге деген осы арамза сұрқиялығын Америка алғаш болып байқап есін жиып келеді. Анығында Қытай компартиясы тұтас батыс әлемін, тұтас адамзатты ептеп өзінің тәтті сөзімен, тәтті тілменен, жаңағы шайымен, шәлісімен алдап жаулап алмақшы болған бір қайырлы болған. Әр нәрсенің бір қайыры бар дейді. Олар мына Шыңжаңда концлагерді қалай құрды, бүкіл әлем Қытайдың жауыздық сипатын солай білді. Анығында олар бұл концлагерді ең алғаш сол фалунгунгдерге құрған болатын. Ең алғаш фалунгунгдерге. Одан кейін жаңағы оның алдында 89-шы жылғы студенттерге фашистік жаныштау жүргізген болатын. Одан кейін Тибетте жаныштау жүргізді. Ал ең соңында айналып кеп Шыңжаңда осы фашистік концлагерлерін құрып қанды жаныштау жүргізгенде, міне бүкіл әлем Қытайдың сыр сипатын білді, маскасы, бетпердесі жыртылды. Міне Қытай қазір бүкіл әлемде тұтас адамзаттың қарсылығына қалып отыр. Жай қысқаша ақпараттық шолуымыз қазірше осымен тамам. Сіздерге ақпаратты жеткізуші Серікжан Біләшұлы. Міне дәл қазір 2020 жылдың 8-ші наурызының 23:41 болыпты. Сіздерге өтініш, кімде кім осы ақпараттарды естісе, ендіше ақпаратты таратсын. Біз халық өз медиамызды өзіміз құрайық. Осы ақпаратты таратсын. Бұның аудиосын да таратыңыздар. Біздің нағыз ата жұрт еріктілерінің YouTube, Facebook, Twitter, Instagram каналдарына тіркеліңіздер. Және YouTube каналында комментарий жазыңыздар. Facebook-те комментарий жазыңыздар. Бөлісіңіздер. YouTube-те, Facebook-ке, Twitter-ге бөлісіңіздер. Және комментарийді үздіксіз жазып, күніне бірнеше мәрте жазып, туыс-туған жора жолдастарыңызға бөлісіп отырыңыздар. Және оларды да өстіп бөлісіңіздер. Себебі бізде
осы каналдың танымалдығын арттыру әрбір деген ұлттың қазақтың мүддесін көтеру үшін керек. Ұлттың қазақтың мүддесін көтеру үшін керек. Яғни біз қазаққа ең керекті ақпаратты берумен айналысамыз. Ендіше оның бір үші сіздің қолыңызда тұр. Жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар, бөлісіңіздер, жора жолдас дос жарандарыңызға ұсыныс жасаңыздар. Оларда біздің жаңағы YouTube каналдарға тіркелсін, басқа аккаунттарымызға тіркелсін. Күніне бірнеше мәрте бөлісіп отырыңыздар. Сөйтіп қазақ үшін жұмыс істеп жатқан азаматтарды қолдаңыздар. Рахмет, сау болыңыздар. Келесі тікелей эфирлеріміз ертең жалғасатын болады.